Биылғы сайлау ерекше болады. Біріншіден жаңа кандидаттар шығады. Өткен науқаннан бері халықтың да саны өсті. Сондықтан сайлаушылардың қатары да биыл көп болмақ. Оның үстіне басы ресми науқан әдеттегідей көктемде емес, жазда өткені өте ыңғайлы дейді саясаттанушы. Бұл сайлау тез өткені дұрыс болады деп ойлаймын. Қазір енді заң бойынша сайлауды жариялаған соң екі айдасын өткізіледі. Ол заң бойынша бұрында өткен жағдайлар бар еді. Сондықтан ол дайындыққа да жеткілікті мерзім деп ойлаймын. Жаңа компартия дайынбыз деп бір ақпарат берді. Қалғандары оларды бірінші күн жақында шешеді деп ойлаймын. Сосын Нұр Отанда қазір дұрыс емес сұрақ қойып жүреді бәрі. Қасым Жомарт Тоқаев өзін шығарады ма, шығармайды ма сайлауға деп, қатысады ма, қатыспайды ма деп. Оны ол кісі шешпейді, оны партиялар ғана шешті қазір. Қазір заң бойынша партия егер тағайындаса, ол кезде сайлауға қатысады. Басқа біреу тағайындаса, онда басқа біреу қатысады.